Барлығына сәлем! Сіздерге келесі видеомның санын ұсынамын, «Барлығымен бөлісем» деп аталады. Мен сіздермен бүгін керемет видеомен бөліскім келіп тұр. Бұл сіздерге тегін антивирус алуға, тегін VPN алуға, тегін видео редактор, фото редактор алуға және тегін Windows Cleaner'лер, яғни бүгін бүкіл реестр тазалайтын және басқа да нәрселерді тегін алуға қалай болатындығын көрсетемін. Онлайн курстар тегін ала аласыздар. Міне, cloud storage, бағанағы антивирус, ана фотография, графика, дизайн немесе курстардың бәрін тегін аласыз Андроидқа немесе Windowsқа. Яғни бұл программалардың бәрі негізінен ақылы, платный, яғни біз оны тегін аламыз. Керемет емес па? Ал енді қазір мен сіздерге көрсетейін. Қазір бүгінге бұның бәрін алатын сайтымыз Shareware on Sales деп аталады. Міне, Shareware on Sales. Бұл жерде қазір ашқан кезде соңында, міне, Capture Boss деген программаны тегін беріп тұр 40 долларға. Немесе мынау тізім қазір қосылған программалар, бұл да тегін немесе өте аз көлемде ақша төлеу арқылы сатып алса болсаңыз болады. Міне, Files Copy дейді, міне, Oracle дейді, Ashampoo дейді. Мысалы, біреуін ашып қарайықшы. Міне, Ashampoo Photo Commander іздеп көрейік. Міне, Ashampoo Photo Commander тұр. Қазір біз оны ашып қарайық. Міне, қараңыз, 50 доллар free, тегін беріп тұр. Біз оны 2 күн 18 сағат 2 минуттың ішінде тегін ала аламыз. Яғни еще қарасақ, бұл «This is one computer lifetime license», яғни бұл сізге мәңгіге тегін беріп тұр. Ешқандай уақыт шектеуі жоқ, бір жыл, 2 жыл, 10 жыл емес, мәңгіге. Қазір алсаңыз, мәңгі бақи сіздің компьютеріңізде тегін, яғни обновление қабылданады, барлық нәрселер заманауи жүктеліп тұрады, яғни ол сіздер программа қолдап тұрады. 50 доллар. Қараңыз, енді сайтына кірейік Ashampoo-дың. Міне, дәл сол программамыз 50 доллардан тұр. Сатып алсаңыз, 50 долларға аласыз. Міне, көріп тұрсыз ғой, 50 доллар. Яғни 50 доллардың программасын, міне, 50 доллар скидкамен бізге тағы да беріп тұр 15 мыңға. Міне, 26 650 теңге. Біз оны тегін аламыз қазір. Қалай аламыз? Shareware on Sales арқылы аламыз. Мен сізге көрсеткен сайт бұл тамаша сайт. Неге десеңіз, бұл қазақстандық мына Шоколайфтың американдық түрі, американдық версиясы және программаға арналған версия, тек қана Windows пен Android. Міне, тегін алып тұрмыз. Яғни біз оны қалай аламыз? «Download Ashampoo» деген сары кнопканы басамыз. Мына жерде Фейсбуктан, Твиттерден немесе Фейсбукта мынау неден кіреміз деп тұр, сайттардан. Бізде ештеңке жоқ деп жазамыз, «I don't want». Міне, бастық. Міне, мына жерде сіз мейліңізді толтырасыз, мына жерде регионыңызды толтырасыз, Windows дейсіз, міндетті түрде ұмытпаңыз, Android емес, Mac па или, міне, iPhone ба, қайсысына керек. Мына жақта студентсіз ба, мына жақта еркексіз ба, «Give it to me» дейсіз, болды, сізге дайын программа жүктеледі. Сол программа арқылы сіз оны орнатып аласыз. Кей жағдайда осыны басқан кезде мына жерде лицензионный ключ тұрады. Лицензионный ключ болса, содан көшіріп алып қоямыз. Міне, көрдіңіздер ғой, қандай скидка. Біз оны тегін алуға, мен сізге қазір тегін алудың мүмкіндігін көрсетіп тұрмын. Мысалы, біз көп жағдайда не аламыз? Біз көп жағдайда антивирус аламыз. Антивирус бізге, әрқашан антивирус керек. Сол кезде сіз ешқандай қиналмай Shareware on Sales деп кіресіз мен көрсеткен сайтқа и керем кез келген антивирусыңызды тегін аласыз. Міне, Free Trend Micro антивирус, Avira-ны тегін аласыз, Free Nano антивирус, міне, Evaluation Guide, Heimdall, міне, Free AVG аласыз, AVS Security Pro аласыз, Free McAfee тегін аласыз, антивирус, міне, барлығын тегін аласыз. Кей жағдайда мына жақта уақыт өтіп кеткен, яғни бұны тегін ала алмайсыз деген сөз. Әр нәрсенің өзінің уақыты бар. Сол үшін біз Shareware-ге жиі жиі кіріп тұруымыз керек, 2 күн сайын, бір күн сайын, және осының бәрін алсақ болады. Міне, бүгінше қазір бізге Capture Boss беріп тұр. Capture Boss деген ол міне, бізге Capture Boss беріп тұр. Capture Boss дегеніміз экраннан жазатын программа. Сіздің жұмысыңызды экраннан MP4, WMF-ке жазып береді немесе аудио форматта сізге жазып береді. Бұл тоже тегін lifetime беріп тұр. Өз бағасы 40 доллар тұрады. 6 күн ішінде алсаңыз болады. 6 күннен кейін бұл қайтадан 40 долларға айналады. Сондықтан да пайдаланыңыздар. Егер видео ұнаса, лайк басыңыздар, share жасаңыздар және подписка жасаңыздар. Бұл видео, бұл сайт тамаша. Мен сізбен керемет нәрсемді бөлістім. Пайдаланыңыздар. Мына жақта андроидқа да тегін нәрселер бар. Бәріне сәттілік!